Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейлханұлы, алда көретіндеріңіз. Шымкентте 95 баспана қирандыға айналудың алдында тұр. Төтенше жағдай мамандары бұл аймақты қоршауға алып, жұртты сақ болуға шақырды. Тұрғындар қауіпсіз жерге қашан көшет? 6 жылға созылған мектеп құрылысы қашан аяқталады? Көкшетаулықтар жаңа білім ордасының ашылуын биыл да көрмейтін секілді. Алматыда еліміздегі алғашқы инновациялық ядролық орталық ашылды. Ол онкологиялық дертке шалдыққан жандарға қысқа мерзімде дәл диагноз қоюға мүмкіндік береді. Израиль билігі індетке қарсы вакциналаудың 4-ші кезеңін бастайды. Қазір елде коронавирустың 4-ші толқыны басталып, маусымдық тұмау да өршіді. Енді рет-ретімен биыл миллионға жуық азамат атаулы әлеуметтік көмек алды. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Серік Шәпкенов мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында айтты. Қазіргі уақытта елдегі жұмыссыздық деңгейі 4,9% шамасында. Жұмыс іздеген азаматтардың 33% онлайн қызмет түрін пайдаланған. 26 мың жәрдемақы электронды түрде рәсімделген. Келер жылдан бастап елдегі ең төменгі жалақы 60 мың теңге болады. Осылайша 591 мың қызметкердің жалақысы өседі. Мемлекет басшысына министрліктің алдағы уақытта атқаратын жұмыстары туралы баяндалды. Серік Шәпкенов әлеуметтік кодекс әзірлеу, зейнетақы жүйесін жаңғырту, кәсіби біліктілікті арттыру туралы заң жобасын және 2022-2026 жылдарға арналған көші-қон саясаты тұжырымдамасы жобасын дайындау сияқты басты 4 бағытты атап өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев министрге осы бағыттағы жұмыстарды жүйелі түрде жалғастыру тапсырды. Ертең Санкт-Петербургте ТМД елдері басшыларының бейресми саммиті өтеді. Оған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады. Жаңа жыл алдындағы мұндай жүздесу дәстүрге айналған, бірақ бұл пандемия басталғалы ТМД басшыларының алғашқы кездесуі болмақ. Бұл жолғы бейресми саммиттің салмағы жайында Петербургте жүрген тілшіміз Гүлжан Марқабаева айтып береді. Петербург бұл күндері жаңа жылға ғана емес, мәртебелі меймандарды қарсы алуға да дайындалып жатыр. Ертең Ресейдің солтүстік астанасына 8 елден президент келеді. ТМД елдері басшылары соңғы рет бұл қалада 2019 жылдың 1990 айында бас қосқан. Соған қарағанда бұл бейресми саммит президенттер үшінде көптен күткен кездесу болмақ. Оның үстіне ТМД-ға биыл 30 жыл, қазақ ордабасар жасқа теңейтін 30-ға толған ұйымды ұйытатын да ұйыққа тартатын мәселелер де аз емес. Тәжірибеге сәйкес жыл сайын ТМД мемлекет басшыларының бір ресми және екі бейресми отырысы өтеді. Ел басшылары ертең Петербордағы мына ғимаратқа жиналады. 1830 жылдары салынған тарихи ғимарат қазір Борис Ельцин атындағы кітапхана. Дәстүрлі жиында ұйымның жылдық жұмысы қорытындыланады, бүгіні айтылады, келешегі айқындалады. Достастықтың талқылайтын тұстары бар, тіпті көпке 287 миллион халықты біріктіретін алып нарық интеграцияның игілігін дұрыс пайдаланбай келеді, дейді сарапшылар. Осы 30 жыл ішінде экономикалық салада еркін сауда аймағы туралы келісімге қол қойылды. Бұл жалпы аймақтағы интеграция үшін өте маңызды нәрсе. 30 жыл ішінде ТМД мемлекеттерінің дамуы әрқалай болып қалыптасты. Яғни бұрынғы біртектілік, бұрынғы ортақ мүдделер қазір азайып бара жатыр. Себебі 30 жылдың ішінде посткеңестік инерция толығымен сейілді. Қазір әрбір мемлекеттің, әрбір ойыншының өзінің геосаяси мүдделері бар, өзінің алдына қойған тапсырмалары бар. Және бұрынғыдай ауызбіршілік жоқ ТМД-ның ішінде. Сондықтан көптеген инициативалар, көптеген идеялар жүзеге аспай жатады. ТМД-ны тиімді ұйымға айналдыру, оған мүше 10 елге ортақ міндет осы. Биылғы қазан айындағы мәлімет бойынша достастық елдер арасындағы сауда айналымы 90 миллиард ақш долларынан асқан. Бұл көрсеткішті көбейту керек. Бұдан бөлек аймақтағы қауіпсіздік, азық-түлікпен қамту, коронавируспен бірге күресу секілді шешімін табуы тиіс мәселелер де тұр. Бейресми саммит галстуксыз әңгіме, бірақ бейресми десек те ертең ел басшылары талқылайтын тақырыптардың салмағы аз емес. Айтпақшы, бұл кездесуден Қазақстан басшысы міндет арқалап шығады. Енді келер жылы ұйымның төрағалығын Қазақстан атқарады. Гүлжан Марқабаева, Азамат Саметов, Бақытбек Нұртаев, Ресей, Санкт-Петербордан.
Қазақстанда жыл басынан бері адам саудасымен айналысқан 300-ге жуық қылмыскер сотталды. Бұл туралы бүгін бас прокуратурада адам саудасына қарсы күрес және қылмыстық процесті жаңғырту мәселелеріне арналған үйлестіру кеңесінде айтылды. Отырыста құлдықтан құтылған жандарға кешенді көмек көрсету жағдайы талқыланды. Оларға медициналық, әлеуметтік және құқықтық қызмет көрсетілуі тиіс. Бас прокурор Ғизат Нұрдәулетов осылай деді, себебі құлдыққа түскен адам талай қиындықтарға тап болады. Президенттің тапсырмасымен адам саудасына қатысты қылмыстарға жаза қатаңдатылды. Жәбірленушілер үшін бір жолғы өтемақы қарастырылған, ал шетелдіктер үшін елде болу мерзімін ұзарту мүмкіндігі енгізілді. Отырыста қылмыстық процестің үш буынды моделінің келесі кезеңіне өтудің жолдары қаралды. Мұндай модель прокурорларға аса ауыр қылмыстар бойынша айыптау актілерін жасау құқығын береді. Шымкентте 95 баспана қирандыға айналудың алдында тұр. Себебі бұл тұрғын үйлер жер бедерінің көшкінге бейім аймақтарына тұрғызылған. Апат айтып келмейді, егер табиғи апат бола қалса, 388 адамның өміріне қауіп төнеді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мен қазселден қорғау мекемесінің мамандары халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Мамандар бұл аумақты қоршауға алып, жұртты мейлінше сақ болуға шақырды. Жауаптылар жаңа жыл басында кешенді жоспарға сәйкес жергілікті атқарушы билікпен осы мәселеге қатысты бірлескен отырыс өтетінін айтады. Тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру мәселесі осы жиында талқыланбақ. Сырғыма қауіпті аймақтардың жерді анықтап алған, бұл жерге жаңағы өзінің заңда заңнамелері бойынша қадағалаймыз. Метрімен қанша, қай уақытта, қанша уақытта сырғып жатыр. Қатты қозғалып жатқан кезде біз тұрғындарға, бірінші кезекте тұрғындарға, жергілікті әкімдіктерге хабар береміз. Жылына 6 сантиметр сырғып жатыр. Көкшетауда құрылысы 2016 жылы басталған мектеп ғимараты әлі күнге дейін аяқталған жоқ. Жұрт жауаптылар жылда құрғақ сөзбен қатырып келеді дейді. Жергілікті билік өкілдері бұл мектеп биыл пайдалануға беріледі деп уәде еткен көрінеді, алайда осы жылдың жоспарынан тағы да сырт қалыпты. Бұған не себеп? Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы тарқатады. Сәрсенбай Ақсақал бұл мектептің салынуына сеп болған Осмаңайдың белсенді тұрғыны. Алайда құрылыс басталды деп қуанған қария оның мұншалықты жырғайналатынын білмеген. Созбалаңға салынған соң бұл мәселені көтеріп, талай жердің табалдырығын да тоздырыпты. Алайда одан еш нәтиже шығар емес. Мен осы жағдайменен 5 облыс әкімінің алдынан, 6 қала әкімінің алдынан өттім. Соңғы қала әкімі Бауыржан Қайсаның алдына барғанда ол кісінің маған айтқаны: мен сұрадым ол кісіден, осы мектеп қашан бітеді, маған сұрағын айта аласыз ба дегенде айтқаны, оны енді құрылысшылар біледі деді. Ал енді мынау көріп тұрған мөлтек ауданда осы жерде мыңнан артық бала бар қазіргі уақытта. Ал сол мыңнан астам баланың көбі қазір қала орталығындағы, тағы біразы көрші Краснояр ауылындағы мектептерге қатынап оқуға мәжбүр. Ал қысы қатты Көкшеде бұл едәуір қиындық тудырады дейді ата-аналар. Мектеп бәрімізге өте керек. Мынадай аязды күнде баланы алыстағы мектептерге апарып алып келу оңай емес. Автобустар өнемі толып жүреді. Іргеде мектеп болса өте жақсы болар еді. Ал ол мектептің құрылысы қазір тоқтаған, қақпасы да тарс жабық. Мәселенің мән-жайын облыстық білім басқармасынан сұрастырдық. Мекеме басшысының айтуынша, олар қазір нысандарды құрылысына жауап демес екен. Дегенмен дәл осы мектептің жырына жақсы қанық. Бұл жерде проектировщиктердің кінәсі болды. Содан кейін жылдан жылға білесіздер, құрылыс материалдардың қымбаттауына байланысты содан осындай жағдайға тап болып отырмыз. Ол жалғыз ғана Көкшетау қаласында емес, мынау Аршалы ауданында екі мектептің құрылысы басталған болатын. 19 жылдары олардың да құрылыстары қазіргі таңда тоқтап қалды. Құрылысқа жауапты басқарма өкілдері болса, бұл мектеп қазір 90%-ке бітіп тұр. Енді ішкі әрлеу жұмыстары мен сыртын абаттандыру ғана қалды дейді. Ал құрылыстың биыл аяқталмауына мердігердің қаржылық мәселелері себеп екенін айтады. Мы как бы не можем финансировать объект. Біз нысанды алдын ала қаржыландыра алмаймыз, яғни мердігер алдымен өз қаражатына жұмыс жасап, сосын сол үшін ақшасын алады. Ал қазір құрылыс компаниясының соған шамасы келмей жатыр. Сол себепті де мектеп уақытында тапсырылмады. Дегенмен мердігер мұндай тұрақсыздық үшін жауап береді. Осылай деген жауаптылар мектеп құрылысы алдағы көктемде қайта жанданып, келесі оқу жылына дейін толық бітетінін жеткізді. Алайда осындай уәделерден әбден шаршаған жергілікті халық бұл сөзге де сенер сенбесін білмей отыр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.
Қостанайда 20 жастағы жігіт 50 адамды алдап соққан. Әккалаяқ Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында пәтер жалға берем деп, елді жалған ақпаратқа сендіріп келген. Тіпті азаматтардан алдын ала ақы алып отырған. Ал пәтерді көрсетуге келгенде түрлі сылтау айтып, сытылып отырыпты. Алаяқ жұмыс қарекетін көбіне әлеуметтік желі арқылы іске асырған. Полиция 50 адам зардап шеккенін айтады, алайда құрығына түскендер бұдан да көп болуы мүмкін. Қазір пысықай ұсталды, оның өзге де деректерге қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Ал Петропавлда жылу электр станциясында апат болып, 27 жастағы жігіт ауыр жарақат алды. Ыстық будан денесінің 40%-ын күйік шалған жұмысшы жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізіліп, жансақтау бөліміне түсті. Дәрігерлер оған терапия жасады. Демалыс күндері кәсіпорында 2 қазандық істен шығып, қалаға берілетін жылу мөлшері азайды. Қазір қосымша агрегаттарды қосу жағы қарастырылып жатыр. Зардап шеккен жұмысшы мердігер ұйымның атынан жөндеу жұмыстарын жүргізген екен. Состояние пациента остается тяжелым. Науқастың жағдайы әлі де ауыр. Беті, мойны, белі, жамбасымен аяқ қолы күйген. Есін білет, өзі демалады. Жаңағана сөйлесіп шықтым. Жансақтау бөлімінде емі жалғасып жатыр. Батыс Қазақстан облысында қатты дауыл соғып, 17 ауыл жарықсыз қалды. Желдің күшті болғаны соншалық, тіпті электр желілер үзілген. Оралдың өзінде тоқ кернеуінің жоғарылауынан су сорғылары істен шығып, 15 мың абонент бірнеше сағат сусыз қалды. Қазір қалада жарық пен су құбыры қалпына келтірілді, аудандарда да жұмыс жалғасып жатыр. Қала көшелерінен 12 мың текше метр қар шығарылды. Батыс Қазақстан облысында кеше жауын шашының айлық нормасы түсіп, боран салдарынан барлық жолдар жабылған еді. Құтқарушылар қар құрсауынан 2 автокөлікті шығарды, 7 адам жылу пункттеріне жеткізілді. Барлығы 7033 абонент электр жарығынан айырылған болатын. Қазіргі уақытта 31 елді мекенде электр жарығы берілді. Қазір қалып тұрған 6 аудан мен 17 елді мекен. Солтүстік Қазақстан облысында электр сымдарын ұрлаған күдіктілер қолға түсті. Бұлар Қызылжар ауданында резервтік электр беру желісінің сымдарын жаздан бері қолды қылып келген. Жалпы ұзындығы 11 шақырымнан асатын материалдың құны 2,5 миллион теңге. Тәртіп сақшыларының айтуынша, олар электр тарату компаниясының жұмысшылары, ал ұрланған затты металл қабылдау орындарына өткізіп отырған. В ходе проведения оперативно разных мероприятий арнайы жүргізілген жедел іздестіру шарасы кезінде электр тарату компаниясында жұмыс істейтін 9 азамат анықталды. Олар Трудовая Нива ауылы маңындағы бағандардан сымдарды ұрлап келген. Қазір бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, сезіктілер ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылды. Тергеу амалдары жалғасуда. Бүгін Алматыда еліміздегі алғашқы инновациялық ядролық медицина орталығы ашылды. Ол онкологиялық дертке шалдыққан адамдарға қысқа мерзімде дәл диагноз қоюға мүмкіндік беретін жоғары технологиялық құрылғымен жабдықталған. Орталықта қазақстандықтар үшін барлық зерттеу тегін болады. Бүгін жаңа нысанды премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов аралап көрді. Ядролық медицина орталығы онкологиялық аурулардан ықтауға мүмкіндік беретін Алматыдағы алғашқы инновациялық кешен. Позитронды, эмиссионды томография мен компьютерлік томографиялық зерттеу әдістері арқылы науқасқа 48 сағат ішінде нақты диагноз қойылады. Осындай орталықтың құрылуына 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсаған компанияға алғыс айтқым келеді. Бұл мемлекеттік жекеменшік сектордың бірлескен жұмысының нәтижесі деп ойлаймын. Орталық жылына 7000-ға жуық науқасты тексеруге мүмкіндік береді. Ол үшін тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі аясында мемлекет қаржы бөледі. Алдымен науқасқа Алматыдағы ядролық физика институтында шығарылатын радиофармацевтикалық дәрі енгізіледі. Содан кейін томографта сканерлеу жүргізіледі. Жабдық ісіктің орналасуын, оның мөлшерін және денеде метастаздардың бар жоғын көрсетеді. Сондай-ақ заманауи диагностиканың көмегімен науқасқа дұрыс емдеу тізбегін құруға болады. Позитронды эмиссионды томография әдісі бұл қазір гибридті түрде аппарат, яғни компьютерлік томографиямен біріктірілген аппарат болып табылады. Жалпы бұл аппараттың көмегімен ағзаны молекулярлық және де жасушалық деңгейде зерттеуге мүмкіндік береді. Бұл ең алдымен 90% жағдайда онкологиялық ауруларды зерттеуге, оны диагностикалауға және де көрсетіліп жатқан емнің эффективтілігін көрсетуге және де
уақытында емнің тізбегін өзгертуге мүмкіндік береді. Үкімет башысының орынбасары Асыл Мирас аутизммен ауыратын балаларды оңалту орталығында да болды. Мұнда арнайы әдістер арқылы балалар аз уақытта айтарлықтай нәтижеге жетуде. Расписание строится. Кесте аптасына 3 рет, 1 сағаттан қойлады. Орташалғанда бір бала 3-4 ай келеді бізге. Жылына 200 отбасыға қызмет көрсетеміз. Жаңадан жасақталған ғимараттағы мүмкіндікке орай енді жылына 300 баланы қабылдай аламыз. Ал 18 жастан асқан аутизммен ауыратын азаматтар шапағат көпсалалы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында тегін көмек ала алады. Гүлжан Көленқызы, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы. Шығыс Қазақстанда жаңа жыл мерекесі қарсаңында шыршаны заңсыз кесу жиілеп кетті. Кейінгі 10 күнде 25 құқық бұзу дерегі тіркеліпті. Жалпы айыппұл көлемі 325 мыңнан асқан. Өңірде қазір 37 мобильді топ жұмыс істеп жатыр, дегенмен соған қарамастан Орманды, Алтай, Бесқарағай аудандары мен Өскемен қаласының маңынан жасыл желекті отайтындар азаймай тұр. Полиция мен орманшылар және жергілікті әкімдік өкілдерінен құралған топ жұмысы 90-ның соңына дейін жалғасады. Мамандар жасыл желекті рұқсатсыз кескендерге 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынатынын ескертіп отыр. Жаңа жыл қарсаңында көп адамдар білмейді қалуы мүмкін. Жаңа жыл күту үшін өз балаларына қызық болу үшін деп кесіп алады үйлеріне, оны енді кескеннен кейін ол қайта орны егілмейді ғой. Сол үшін енді бірақ табиғатқа сондай залал келтіріп жатыр. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 381 прим. 1 деген статьясы бар. Заңсыз ағыс кесу бойынша, сол бойынша жауапкершілікке тартылады. Назарларыңызда жаңалықтар. Омикрон жапырып барады. Қазірдің өзінде әлемнің 110 елінде тіркелді, біраз мемлекетте антирекорд. Мәселен, Францияда тәуліктік өсім 100 мыңнан асқан. Бірнеше елде омикрон басым штамға айналды. Енді жаңа жылға дейін Францияда осындай жағдайға тап болады деп болжанып отыр. Тәуліктік өсім 100 мыңдық межеден асып кетті. Мемлекет бұған дейін коронавирустың 4 толқынын бастан кешірді. Алайда ешбірінде осындай үлкен тәуліктік өсім тіркелмеген. Кейінгі 3 аптада коронавирустан көз жұмғандар саны 2 есе артқан. Мамандар кісі өлімі індеттің бұған дейінгі толқындармен салыстырғанда әлдеқайда төмен екенін айтады. Омикронның тез тарап эпидахуалдың нашарлауына байланысты бүгін Францияда санитарлық қауіпсіздік кеңесінің өтеді. Оның қорытындысы бойынша қоғамдық орындарға тек екпе салдырған азаматтарға кіруге рұқсат беретін жүйе енгізілуі мүмкін. Омикрон тез тарап барады. Жаңа мутацияны жұқтыру деректері күнара екі еселеніп жатыр. Жаңа жылға дейін жағдай айтарлықтай нашарлап кететін болжап отырмыз. Омикрон салдары басқа штамдар сияқты ауыр болатын болса, жағдайдың қалай болатынын елестету қиын. Қазірдің өзінде жансақтау бөлімінде бос орындар жоқтың қасы. 100 мың шамасындағы тәуліктік өсім деген бұл өте үлкен көрсеткіш. Тиісінше ауруханаларға түсетін салмақ тартады. Италияда да бірнеше күн бойы антирекордтар тіркеліп жатыр. Апеннин түбегінде тәуліктік өсім 50 мыңнан асып кетті. Науқастардың шамамен 30% омикрон жұқтырғандар. Эпидахуалдың нашарлауына байланысты елде қайтадан маска тағу тәртібі күшіне енді. Енді тұрғындар оны кинотеатр мен театрда, спорттық іс-шараларда, қоғамдық көлікте, тіпті көшеде тағып жүруге міндетті. Одан бөлек COVID төлқұжаттың жарамдылық мерзімі 9 айдан 6 айға дейін қысқартылады. Күн сайын қаншама науқас тіркеліп жатыр, оны бәрімізде біліп отырмыз, сондықтан билікте шектеу шараларын күшейтуден басқа амал қалмаса керек. Вакцина салдырып, қауіпсіздік шараларын сақтамасақ, мына вирусты жеңе алмайтын сияқтымыз. Ирландияда да омикрон тестара басым штамға айналып үлгерген. Қазір науқастардың 83%-нен осы мутация анықталып жатыр. Эпидахуалдың нашарлауына байланысты билік кәсіпорындар мен қоғамдық тамақтану мекемелерінің жұмыс уақытын шектеді. Мұнда тәуліктік өсім 11 мыңнан асып антирекорд тіркелді. Австралияда да антирекорд. Елдің кісі көп шоғырланған штаты жаңа оңтүстік Уэльсте кейінгі тәулікте 6400-ге жуық жаңа дерек расталды. Бұл пандемия басталғалы тіркелген ең үлкен сан. Оңтүстік Австралия штатында да антирекорд. Сондықтан билік бүгіннен бастап шектеу шараларын енгізді. Негізі Австралия вакциналау бойынша жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Мұнда жасы 16-тан асқандардың 91% екпенің 2 дозасын алған. Енді билік халықты осы қарқынмен қайта вакциналаудан өтуге шақырып отыр. Қазір аурухананың жансақтау бөлімінде жатқандардың көбі вакцина салдырмаған азаматтар. Бұл адамдар кезінде вакцина салдыруға немқұрайлы қараған. Қазір басқа науқастардың орнын алып, олардың емделуіне мүмкіндік бермей отыр.
Австралияның Сидней қаласында коронавирусқа қатысты күтпеген оқиға болды. Жергілікті клиникалардың бірінде қызметкерлердің қателігінен тесті оң нәтиже көрсеткен 400 адамға вирус жұқтырмағаны жайлы хабарлама жіберіліп қойған екен. Әлігінде де көрдіңіздер, Израиль коронавируспен күресіп әлек. Тұмауда алқымнан алып тұр, ауруханалар толы, науқастар күннен күнгі көбейіп барады. Осыны ескерген ел билігі коронавирусқа қарсы вакцинаның 4-ші дозасын салдыруға көшіпті. Бұған дейін ешбір ел мұндай қадамға барған емес. Қазір Израиль бірде екі жұқпалы дертпен күресіп келеді. Ковидке маусымдық тұмау қосылып, ауруханалар бірден толып кетті. Коронавирусты емдейтін бөлімдер ашылған ауруханаларда тұмаумен ауырған науқастарға орын жетпей жатыр. Осыған қатысты үкімет санитарлық шараларды күшейтті. Екі жыл бойы айтып жүрген маска тағу тәртібін халықтың түгел орындап жатқан жоқ. Үкіметтен қоғамдық орында бетперде тақпаған үшін айыппұл мен жазаны күшейтуді сұрадық. Осыған дейін болған тұмаудың өршуін осының арқасында еңсерген едік. Жасыл төлқұжаттарды тексеруді күшейтіп, бұрынғы шектеулерді енгізетін кез келді. Енді сауда орталығына кіру үшін жасыл төлқұжат көрсету керек. Дүкенге кіретін әр адамға 15 шаршы метр аумақ бөліну қажет. Мемлекеттік қызметкерлердің жартысы қашықтан жұмыс істеуге ауысты. Бұқаралық шаралар өткізуге шектеу салынды. Ал ең бастысы, Израиль әлемде алғаш боп өз азаматтарына 4-ші екпе салдыра бастады. Негізі 3 екпе жетпейтіні маған ұнамайды. Алайда жасым 60-тан асқандықтан вирусты жұқтырып алмау үшін тағы екпе алуға дайынмын. Сарапшылардың пікіріне сену керек деп санаймын. 4-ші екпе салу қажет десе, оны жасаймын. Қазіргі кезде 60 жастан асқан онкологиялық ауруларға шалдыққан, трансплантация жасаған адамдар мен денсаулық сақтау саласының барлық қызметкерлеріне 4-ші екпе салу шешілді. Қалғандары өз еркімен вакцина салалады. Шетелдіктер үшін шекара жабық. Ал Израиль тұрғындарына баруға тыйым салынған қызыл елдер тізімі едәуір кеңейтілді. Оған еуропалық мемлекеттердің дені АқШ пен Канада кірген. Ғайзам Хамишанова, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Қытайдың солтүстік батысындағы Сиань қаласы әлі күнге толық карантинде тұр. 13 миллион тұрғыны бар шаһарда күніне 150-дей науқас тіркеледі. Бұл пандемия басталғалы ең жоғары көрсеткіш. Толық жабылған қалада санитарлық шаралар күшейтіліп жатыр. Толық локдаун енгізілетіні жарияланғаннан кейін қала тұрғындары дүкендерге ұмтылды. Өйткені локдаун кезінде әрі отбасынан тек екі күнде бір адам азық-түлік сатып алуға шыға алады. Сондай-ақ шаһарда жаппай тестілеудің жаңа кезеңі басталып, теріс нәтиже алмайынша үйден шығуға тыйым салынды. Індеттің өршуін тез уақытта ауыздықтау үшін Сиань қаласында қатаң шаралар қабылдадық. ПТР тестілеуді белсенді өткізіп, науқастарды бақылауға алып жүрміз. 20 қаңтарға дейін вирустың таралуын тоқтатамыз деп ойлаймын. Омикрон штамының әлемде таралуына байланысты эпидемиологтар санитарлық шараларды жеңілдетуге болмайды дейді. Қытайда вирустың бұл түрін жұқтырған 9 адам анықталды. Келер жылы елде өтетін қысқы олимпиадада алаңдаушылық туғызып отыр. Жақын арада жарысқа қатысушылар елге келе бастайды. Олардың барлығы жабық аймақта тұрып, жергілікті тұрғындармен араласпайды. Оларды күн сайын тестілеп, денсаулығын мұқият бақылайды. Медициналық себеппен екпеден босатылған кейбір спортшылар мен ресми тұлғалардан өзге. Қысқы олимпиада мен паралимпиададағы қатысушылардың түгелі Қытайға келер бұрын 14 тәуліктен кідіртпей толық вакциналуға тиіс. Осылай карантинде оқшаулануынан босатылады. Омикрон штамының тарауынан туындаған күрделі эпидахуалға байланысты оларға 3-ші екпе салдыруға нұсқау бердік. Кейбір вирусологтар қолға алынған қатал шараларға қарамастан Қытайда індет қайта өршу мүмкін дейді. Ел тұрғындары халық көп жиналатын орындарға барудан аулақ. Оған қоса барлық мекемеге тек денсаулық кодын тіркеп кіруге болады. Ернат Мелісұлы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Бразилияның солтүстік шығысында екі су бөгеті жарылды. Оған толассыз жаңбыр себеп болды. Салдарынан ондаған қала мен елді мекенді су басты. Бразилияның солтүстік шығысында бір апта бойы жауған жаңбыр соңы ірі апатқа соқтырды. Баия штатында алапат тасқын жүрді. Соның салдарынан ондаған шаһар су астында қалды. Екі бөгет жарылды. Көпірлер мен жолдарды су басып, үйлер қирап қалған. Әзірге құрбан болғандар мен жарақат алғандар туралы ақпар жоқ.
Көпір теңіз ортасында тұрғандай, су толқынның биіктігі 2 метрге дейін жетті. Қаламыздың осында жағдайға тап болғанын көру өте өкінішті. Мұндайды өмірімде еш көрген емеспін. Байя штатының губернаторы Руи Костаның айтуынша толассыз жауыннан 400 мың тұрғын зардап шеккен. Табиғаттың тосын мінез танытуына байланысты аймақтағы 67 қала мен елді мекенде тұратын азаматтар шұғыл түрде эвакуацияланған. Азаматтар егде жастағылар мен балаларды құтқару үшін бастарын қатерге тіккені түсірілген көптеген бейнежазба көрдім. Тереңдігі мойыннан асатын суға түсіп жатыр. Байядағы толассыз жаңбыр қарашаның басынан бер жалғасып келеді. Соның салдарынан туған тасқын судан 18 адам опат болды. Синоптиктердің айтуынша, 90 айында өңірге әдеттегіден 6 есе көп жауын шашын түскен. Ғани Мұқашылы, Хабар 24. Австралияның батысындағы алапат орман өрті ырық бермей тұр. Ел билігі екі от ошағы бақылауға алынған мәлімдеді, қалғандар мен құтқарушылар әлі арпалысып жатыр. Қазір Австралияда күн өте ыстық, ауа температурасы 38 градустан асады. Соның кесірінен жаңа өрт ошақтары тіркеліп жатқан көрінеді, тілсіз жау жүздеген гектар жер мен үйді жайпап үлгерген. Аймақтағы орман өрті екі апта бұрын басталған еді. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.